Тектұрмас күмбезі сәулет өнер ескерткіші. Орта ғасырдың басындағы көне қаланың Жамбыл облысының Талас аудандағы Қызыларық ауылының маңындағы Талас өзенінің оң жағалауында орналасқан. Мазар 14 ғасырда салынған. Тектұрмас күмбезі түгелдей қирап қалған. Бірақ 19 ғасырдың 80 жылдарындағы түсірілген фотосурет бойынша ғана белгілі. Күмбезді Мазар Сұлтан Махмұд ханның бейітіне орнатқан. Және де оның астыңғы жағы төрт бұрышты, жоғары жағы күмбезді күйдірілген қызыл кірпіштен салынған. Тектұрмас күмбезінде 19 ғасырдың 2 жылдарындағы Каллаур, ал 1940 жылы Пацевич зерттеу жұмыстарын жүргізген. 1986 жылы мазар түгелдей қирап қалған. Мавзолей Тектұрмас – памятник архитектуры 14-15 века, расположенный на юге-восточной окраине города Тарас, на правом берегу реки Талас, на вершине холма Тектұрмас. Зодчий и строитель мавзолея неизвестный. Среди местных жителей мавзолей считается местом захоронения святого Аулия Султана Махмуда хана. Здание было значительно разрушено. По фотографиям мавзолей представлял собой купольное, четырехугольное в плане, сооруженное из сжженного кирпича. Углы мавзолея завершались плястерами, на стенах имелись следы штукатурки. Из декоративной отделки мавзолея была найдена лишь одна орнаментовая трикотровая плитка, судя по которой археолог Михаил Массен предположил, что мавзолей был воздвигнут в X веке. Tектұрмас is an architectural monument of the 56th century located on the southern outskirts of the city of Taras, on the right bank of Talas River, on the top of Tектұрmas Hill. The architect and builder of the mausoleum are unknown among local residents. The mausoleum is considered the burial place of Sultan Mahmud Han.